Былтыр өңірде ветеринариялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында облыстық бюджеттен 1 миллиард 172 миллион теңге қаражат бөлінген. 11 аса қауіпті ауру түрі бойынша ветеринариялық препараттардың 5 миллион 700 мың доза көлемі алынып, алдын алу іс-шаралары жоспарға сәйкес толық жүргізілген. Бұл туралы сала басшысы Серік Нұрмағамбетов өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында айтты. Аймақта ветеринариялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін биыл 1 миллиард 65 миллион теңге қаражат бөлінді. Қаржы эпизоотиялық іс-шараларды санитарлық союды ұйымдастыру, бұралқы иттер мен мысықтарды жою, мал иелеріне өтемақы төлеу сияқты саладағы қажеттіліктерге бағытталады. Жыл басынан бастап жануарлардың аса қауіпті жұқпалы ауруларының 7 ошағы тіркелді. Сала мамандары мұндай ошақтардың саны көбеймес үшін тиісті ветеринариялық іс-шаралардың жүйелі әрі сапалы өтуіне азаматтар да мүдделі болуы керегін айтады. Бұл ретте жұқпалы аурулардың алдын алу мақсаты жасалатын екпелердің көмегі зор. Бүгінде жан жануарларға 11 түрлі дертке қарсы екпе салынады. Күні бүгінге бұл жұмыстар басталып кетті. 2 миллион 800 мың дозы келді. Республикалық бюджеттен 2 миллион 800 мың дозы бұл бірінші жартыжылдықты қамтуға толығы менен жетеді. Энзоотиялық ауруларға қарсы облыстық бюджеттен қаражат қаралып отыр. Биылғы жоспар былтырға қарағанда көбірек, ол 136 500 бас ірі қара малын екпе жұмыстарын жүргізуге қажет. Бүгінгі таңда мал шаруашылығына баса мән беріледі. Бұл арқылы экспорттық әлеуетті де арттыруға болады. Сондықтан ветеринариялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету күн тәртібінде маңызды мәселе. Осы орайда жағдайды бақылау мақсатында жануарларда кездесетін ауруларды алдын ала анықтау жұмыстары жоспарлы жүргізіледі. Мәселен, күні бүгінге диагностикалық зерттеулер нәтижесінде 32 мың бас мүйізді ірі қара бруцеллезге зерттеліп, 1,1% зақымданғаны анықталды. Жалпы өңірде 4 түліктің өсімі байқалады. Бұл ветеринар мамандардан да зор жауапкершілікті талап етеді. Облыс әкімінің тапсырмасына сай санақ жүргізілді. Бұл жүргізілген санақтың қорытындысы бойынша біздің қазір облыста 649 171 бас мүйіздері қара, 1 миллион 185 842 бас ұсақ мүйіздері қара, 219 976 бас жылқы, 2300 бас түйе бар. Бұралқы иттер мен мысықтардың мәселесі өңір үшін өзектілігін жойған жоқ. Бұл ретте қоғамның өзі қақ жарылды. Бірі мұндай жануарларды жоюды құп көрсе, қоғамның бір тобы оларды қорғаудың жаңа жолдарын қарастыруға шақырады. Қазіргі таңда Орал қаласы мен 10 ауданда бұралқы иттер мен мысықтарды аулап, биозарарсыздандырудан өткізу қызметін жергілікті ветеринариялық станциялар, ал Бөрлі және Шыңғырлау аудандарында Қарашығанақ Промсервис жеке шаруашылық серіктестігі жүргізуде. Қалалық ветеринарлық станцияның қызметіне жергілікті тұрғындар тарапынан шағым көп болуына байланысты, екінші жартыжылдықтан бастап бұл жұмыстар өзге мекемеге жүктелмек. Бірінші жартыжылдықтан бастап бұл жекешілік әріптестік қызметке ауысады. Ол мезгілде өзінің жаңағы частный инициатива дейді ғой, соныменен білдіріп отырған бір ұйым бар. Ол жаңағы агро университеттің жанындағы кәсіподақ ұйымы жаңағы агро университеттің клиникасын жалға алып, осы жұмысты бірінші шілдеден бастап ары қарай атқарады деп есептейміз. Айта кету керек, былтыр Батыс Қазақстан облыстық мәслихатының шешімімен облыстағы барлық ит пен мысықты чиптеу міндеттелді. Бұл үшін тұрғындардың жергілікті жердегі ветеринариялық станцияларға немесе жеке ветеринариялық клиникаларға жүгінуіне болады. Аяужан Кереева, Рүстем Ишчанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.